Екі өліп кесейін, екі қайшы екен, енді екі өліп кесейін дегенде. Екі, үш. Қатыра қолтап қойыңыздар. Қошемет, қошемет көрсет қойыңыздар. Ал енді. Тұғасын. Тұғасын жеке. Ал, тұғасын. Бүгін Қазақстан Республикасы ұлттық кітапханасында, Парасат ордасында ақын, аудармашы, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, әлем халықтары жазушылар одағының мүшесі Зейнолла Тілеужанұлының Қаракерей Қабанбай атты кітабының тұсаукесеріне баршаңыз қош келдіңіздер. Бұл іс-шараны жүргізетін модераторымыз Қазақстан жастар одағы сыйлығының иегері ақын Аманғазы Кәрібжан аға. Аға, сөз кезегі өзіңізде. Кештің басында сөйлеуге, осы екі томдықтың тұсауын кесуге осы жерде арнайы шақырып отырған өзіміздің жақсы білетін үлкен тұлға ағамыз, қазіргі 20-шы ғасырдың романын жазған, тағы да басқа өздеріңіз білетін көптеген романдардың авторы және көптеген осы мәдениеттің, әдебиеттің, руханиятының қайраткері, осы үлкен істерді атқарған кезінде бүкіл айтыс, жыраулар, солардың барлығын осы шығармашылық үйінен барлығы деп шығып жатты. Бұл кісінің кезінде осы біздің мәдениетіміз үлкен белеске көтеріліп жаңғырды десек болады. Сәбит Досанов ағамызға кезек берейік. Қайырлы күн, қадырластар, қандастар. Енді бұл Зейнолла өзі үлкен ақын, оның үлкен ақындығын айтып жатын қажет жоқ, халық бәрі біледі. Енді оның үстіне мұның өзі екінші қырға ашылып, екінші тыңыншы ашылып, Қабанбай батыр туралы роман жазып отыр. Ол Қабанбай туралы қалам істе оңай емес, алдында бір роман шығып кеткен. Мен бұл романды оқып шықтым. Бұның жаңағы бұл романның жетістігі сол алдында романды қайталамай, Қабанбайға басқа қырынан келіп, Қабанбайды образын халықтың тағдырымен байланыстырып, тарихпен байланыстырып, сонда сахнаға алып шыққан. Енді мұндай батырларымыз туралы қанша роман жазылса да көпті кетпейді. Бұл екінші роман, одан кейін үшінші, оныншы романда тууы мүмкін. Мысалы Европа әдебиетінде, орыс әдебиетінде мұнда да тұлғалар туралы ондаған жүздеген романдар жазылып жатады. Әр романның өзінің орны бар. Енді үлкен еңбек жасадың, сен ақындығың өз үлкен ақынсың сен баяғыдан, қалыптасқан, халық мойындаған әрине. Енді қазақта бір сөз бар ғой енді. Бақыт күн күліп тұрса басында, қызғанышта бір өлет қасында дейді кезде, қызғаныш оның сөздер айта береді. Бірақ біздің Зекан оны өзінің от төлеңдерімен өртеп, жан-жағын тазалап, өзі сөзге, сөздейтін құдіретке, әдебиет дейтін әулиеге өзінің адалдығын танытып келе жатыр. Ондайында солай бола берсін, жасай бер. Қазақ әдебиет үшін сен керексің, қазақ халқы үшін керексің, сенің көркем сөзің халыққа керек, ұрпаққа керек. Мұны еліміз тәуелсіздік алған кезде жастарда осындай патриотизмге тәрбиелейтін шығармалар керек. Бәрі құтты болсын. Қуаныш ұзағынан болсын. Шапалақтан жүрейік. Қатыра қолтап қойып, қошемет көрсет көріктер. Қатыра қолтап қойсаңыздар, музыка мен бірдей болады. Міне, көп-көп рахмет. Заманның шапанына, ғұн заманын, осында 15 күн ғұндар өмір сүрді. Солардың шапанын. Енді Қабанбай ұқсатпады. Ал енді. Ой, бәрекет. Қабанбай ұқсады енді. Ал енді міне өздеріңіз көріп отырсыздар. Қабанбайға да ұқсады, Аулайханға да ұқсады. Барлық жағынан ұқсат қалды. Сәбит ағамызға көп-көп рахмет. Өркендеріңіз өте берсін. Ие, алыс емес біз үшін белестегі бүгін міне Алатаудың шап жасыл белестері шапанында мінекей көрініп тұр. Осындай Қабанбайдың тұлғасын көрсеткен соң тарихтан да Қабанбай елестеді деп бір қол жақ қойыңыздар қана жақсы. Өркендеріңіз өте берсін. Ал енді қуанышымыз осы құтты болсын, кітаптарыңыз құтты болсын. Келесі сөздерге жалғастырайық.
Енді мына жерде бар адамдардан мына жерде Рафаэль ағамыз жоқ қазір. Ал енді олай болса, ары қарай осы тараптарға жалғастыру үшін әрине бұған негізінен мұрындық болып отырған бір жағы кітапхана болатын болса, екінші жағы жазушылар одағы деген үлкен бір, өздеріңіз білесіздер, қазақтың бас рухани ордасы бар. Сол орданың өкілі ретінде жазушылар одағы төрағасының орынбасары, енді осы мемлекеттік дарын сыйлығының жастар сыйлықтарының лауреаты, тағы да басқа белгілі осы мықты ақынымыз Бауыржан Жақыпқа кезек берейік. Қатыра қалша қойыңыздар. Құрметті зиялы қауым, мына ұлттық кітапхана деген біздің қаншама рухани қазынамыз жинақталған, керемет асыл мұралар жинақталған сондай киелі орын. Жекеңнің мынау 75 жылдық тойы дер шағында аталып өтілмеген екен. Сондықтан Жекең бізге келіп осы мен 75-м аталмады дегеннен кейін ештен кеш жақсы деп біз Қазақстан Жазушылар Одағында осы Жекеңнің 75 жылдығын атап өттік осыдан бірер ай бұрын. Жазушылар Одағында біраз қауым жиналды, осында қатысып отырған кейбір азаматтар болды. Жекеңнің біраз өзінің өлеңдерін оқырмандарының алдында Жекең шығармашылығы туралы біраз ой қозғалып, Жазушылар Одағы тарапынан құрмет көрсетіліп, сөйтіп атап өтілді. Сонда Сәбит ағамыз келем деген бір жағдайлармен Астанада болды да, бұл кісі келе алмады. Бүгін міне мынау ұлттық кітапханада өтіп жатқан шараға қатысып отыр. Сонда да біз осы Жекеңнің осы кітабы туралы сөз қозғағанбыз. Бүгін арнайы ұлттық кітапханада міне мына жерде Жекеңнің газет журналдарға шыққан бүкіл еңбектері, мынау энциклопедияларға шыққан ол кісі туралы деректер, ой ағысы анау алғашқы жас керуенінен бастап ұжымдық жинақта шыққан еңбектерінен бастап өзінің жеке өлім кітаптарының барлығы қойылған көрме жасалып отыр. Жеке, бұл сізге деген үлкен құрмет, сіздің шығармашылығыңызға деген. Ұлттық кітапхананың өзі мына осындағы айналайын біздің мына жаңа сөйлеп жатыр, осы Жанат Тұрарұлы Сейдіман деген азамат осы ұжымды басқарады, сол кісіге сол ұжымға алғысымызды білдіреміз. Міне қаншама мына жерде келіп қарасаңыздар қазір осы шараның аяқ жағына қарап, біз мына Жекеңнің шығармашылығын Қазақстан Жазушылар Одағында енді өзі үш органы бар. Ол Қазақ әдебиеті газеті, Жұлдыз журналы, Простор журналы. Сол Қазақ әдебиеті газетінде де Жекеңнің өткенде өткен шығармашылық кеші туралы жарияланды. Мына Қаракерей Қабанбай романының алғашқы нұсқалары оқырманға Жұлдыз журналы арқылы жетті. Жұлдыз журналында бірнеше бөлініп басылып, сол Жұлдыз журналы арқылы көрер оқырманмен әлі де басылып жатыр, яғни осы жалғасып. Өйткені өте көлемді роман жазған, жаңа Сәбит ағамыз енді қазақ прозасының қазіргі үлкен ақсақалы, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты. Бұл кісі жаңа осы бұрын біз кеш өткізетін кезде де Жазушылар Одағында, сонда арнайы телефон шалып мен баруға тұрсам деп бұл кісі айтып еді, келе алмады. Бірақ дегенмен өзінің ойын айтып жатты. Осы Зейнолла Тілеужан Жазушылар Одағының тарапынан берілетін ірі әдеби сыйлықтың қай қайсына болса да лайықты азамат деген пікірін айтып еді Сәбит ағамыз. Мен осы халықтың көзінше айтып отырмын бұл кісінің сөзін. Ол біздің есімізде, біз жадымызда ұстаймыз. Алла жазса осы мына халықаралық алаш әдеби сыйлығы деген Жазушылар Одағының үлкен сыйлығы бар. Соған енді поэзия кеңесі деген кеңес бар бізде. Соның қарауына осы Жекеңнің шығармаларын салып, соны ұсынбақ ойымыз бар. Ол енді болашақ күндердің еншісінде. Бірақ дегенмен Жекең сол үлкен мәртебелі сыйлықтардың барлығына да лайық деп ойлаймыз. Біз жас кезімізде мына Әділғазы Қайырбеков деген қазақтың үлкен ақыны отыр осы жерде. Осы әдекеңдер, бұл кісілер біздің алдымызға шықты, поэзияға келді. Біздер осы Жекең өлеңдерін керемет оқып өстік. Өйткені керемет отты, рухты, сондай бір адамның ойына мына қазақтың қара сөзінің керемет королеуінің керемет күшін бітіретін, адамға жігерін жанитын, намысын қайрайтын өте отты, рухты өлеңдерді туғызды Жекең. Қаншама поэмалар туғызды. Енді міне жаңа Сәбит аға шынында да дұрыс айтты, екінші тынысы ашылып деп мынау Қаракерей Қабанбай бабамыздың биыл 350 жылдығы тойланғалы отырған жаңа Аманғазы да айтып жатыр, Бұқар Жырау бабамыздың жырларында да бар.
Қанжығалы Бөгенбай, Қарагерей Қабанбай, Шапырашты Наурызбай, Шақшағұлы Жәнібек, Қазбауысты Қазыбек деп беретін қазақтың ірі тұлғаларының қатарында кез келген жырауларымыздың, ұлы даналарымыздың аузымен ұрпаққа мирас ретінде айтылып кеткен осы бабамыз Қарагерей Қабанбай бабамыз туралы қанша жазсақ та, оғыс туралы поэзиялық, драмалық шығармалар жазсақ та, қанша прозалық шығармалар жазсақ та, ол аздық етпейді. Ұрпаққа ол кісіні әр қырынан көрсетеміз. Өткенде осы Жазушылар одағындағы жиында айтылды, Қарагерей Қабанбай романы өзгеше стильмен жазылған, Қабанбай тұлғасын өзгеше ашуға тырысқан, жаңа тың деректермен ашуға тырысқан. Жекен бала кезінен Қабанбай батыр туралы өзінің әкелерінен, сол елдегі үлкен көнегөз қариялардан естіп өскен дүниелерді осы романға сылалап кіргізген, өзінің көркемдік бейнесін жасаған Қабанбай бабамыздың. Сондықтан Қабдеш ағамыз жазған Дарабоз романы өз алдына бір бөлек, бұл да Қабанбай бейнесін жас ұрпақтың бойына сіңіруге қосылған осы еңбек үлкен роман деп бағалаймыз біз. Жеке құтты болсын дейміз. Сіздің еңбегіңіз, құдай қаласа, осы әдебиетке сіңіріп жүрген еңбегіңіз өзінің бағасын алдағы күндерде алады. Міне, құдайға шүкір, 75-ке үлкен шығармашын, үлкен тынысыңыз ашып беріп отырсыз. Өткенде мына әлем жазушылары деген ұйым бар, бейбітшілік әлемі деген. Сонда Қайрат деген менің шәкіртім бар. Қазір бүгін журналистика факультетін бітірген бұл жігіт. Ол сол қазір сол жерде мына Жазушылар одағындағы жиында әкеліп омырауымызға анау үлкен бір медальді тақты. Шолохов атындағы медаль екен. Шолохов атындағы медаль бұрын маған дейін мен білетін Сәбит Досанов та ғана бар деген. Бүгінгісі халықаралық Шолохов сыйлығы, Шолохов медалін алған ресейден бар. Сондықтан құтты болсын бәрі, жеке шығармашылығыңыз өркендей берсін, өрістей берсін. Мына өзіңіздің бір қаншама естіген, білген, осы кітапханада жүрген зиялы қауым өкілдері келіп отыр. Ана Болат Бопайұлы деген азамат келіп отыр. Серік Қалиев бауырымыз келіп отыр міне. Ана Жұмат Әнесұлы ағамыз отыр. Міне Данияр Албозын деген біздің қазақ әдебиеті газетінің керемет авторы осы. Жиі жазады бізге. Дандай Сқақов ағамыз, ғылым докторы, профессор. Иә, Базекен ағамыз келіп отыр. Баршаңызға рахмет міне. Осы жаңа өзіңізде Еңбектаным газетінде бір істеген ағамыз келіп отыр әне. Сіздің өмір жолыңыздың жаңа фильмде істеген жылдарыңыз, халық шығармашылығы орталығында істеген кездеріңіз, барлығы біздің оқырман көрермендеріміз, інілеріміз бәріміз білеміз, аға. Қазақта еңбек, 100-ге тарта фильмді қазақшалауға қазақ фильмінде еңбек сіңірдіңіз. Олар әлі қазірге шейін көрсетіліп жатыр. Сіздің аудармаларыңызбен эфирден түскен жоқ мына теледидарда қазақ фильмінде сіздің аударған фильмдеріңіз қазақ тілінде. Сондықтан қазақтың руханиятына қалың әдеріңізше өзіңіз еңбегіңізді сіңіріп келесіз, аға, еңбегіңіздің жемісін көре беріңіз. Бүгінгі мына кітаптың тұсаукесері құтты болсын. Осы Қарагерей Қабанбай романының оқырманы көп болсын деген тілек айтқым келеді. Рахмет. Ой, рахмет. Ауке, саған өндірші. Доктор Ұзат бағаға сенің беріңдер. Иә. Оның ақшасы мен өзім беремін. Ал енді болашақ қуанышта қалып көрсін, мерейі зекеңінде шарып келсін. Сондықтан да бауыкеңдер қолдап отыр алаштал. Ақшасы жетпей жатса, сол алаштың Сәбиттей ағамызды алып берсін. Сондықтан зекең емес Қабанбайды бүкіл әлем роман арқылы танып келсін деп бір қол соқпайды. Ал енді бәукеңнің ұсынысы орындалса деген ниетіміз бар. Өйткені бүгін кісі алатын уақыт болды, осы уақытқа дейін алаш сыйлығын. Ал енді Қабанбайдың сол сыйлыққа тілектеспіз. Ал енді келесі сөзді әрі қарай тағыдай жалғастырайық. Өздеріңіз көріп отырсыздар, Қабанбай бабамыз енді оның қай жерде туды, қай жерде өлді, мақсат мәселе онда емес, қазақтың жерінде туды, қазақтың жерінде өлді. Бірақ дегенмен де қазақтың тарихы үшін үлкен еңбек сіңірді, сенсация жасады бүкіл қоғамға, үлкен резонанс жасады деп айтар едім. Мен өзімнің, мысалы, ғылыми тілді айтатын болсам. Сондықтан да бүкіл уақытқа. Ал енді ол негізгі деректер бойынша мына Үржар ауданы, өздеріңіз білесіздер, сол әлгі
маңда туды деп жатады, Тарбат Айтауының көптерінде. Ал енді енді бір деректерде қарасаңдар, Есіл мен Нұраның арасында туды деп жатады, үш бұлақтың маңында, үш жақын жерде. Оның барлығын енді біз дәлелдеген, сол жерде, өзі сол жерде құт деген нелер бар. Ал енді бірақ, оқысының енді тарихта белгілі болған 78 жыл өмір сүргендігі, сол замандағы үлкен оқиғаның ең маңдайалды басында болғандығы, Хан Батыр, Қас Батыр болғандығы. Енді сөзі кезегін біз енді ары қарай тағы да жалғастырып, осы жерде филология ғылымдарының докторы, менің ұстазым, мұғалімім осы жердегі қазгүлегі. Белгілі қаламгер, өздеріңіз көріп отырсыздар, сыншы, әдебиет танушы Дандай Сықақов ағамызға кезек берсек деген ойымыз бар. Жақсы өспірім, студент кезінен білемін. Бірінші курсқа түскен кезде жатақханада бірге жаттық. Құрда Ақсәлем Сейдімбек, Төлемдеп қолын. Қадырбек Сегізбаев, Болат Исабек, осы кімдер бар, тағы да біраз жігіттер кейіннен. Оның барлығы Ақын Бодыр Қасым Қазыбек бар. Ол енді не барлығы әрқайсы кейін тұлға болды. Олардың сол кездің өздерінде кейбірлер шақшық бақ болады. Әсіресе осы Зекеңнің мінезі қиындау болды. Зекең мен анда Қасым Қазыбек екеуі кәдімгі. Содан кейін түсініп жатырмыз ғой, өзі адам іште бірдеңе бар. Сол кәдімгі жұлқынып тұрады екен ғой. Міне сол кезден бастап жақсы білеміз, көп нәрсені айтуға болады. Бірақ мен сол кезде бір білетініміз поэзия туралы көп айтыс болатын. Сонда көп ақындар, сол кезде Евгений Евтушенколар шығып жатыр, Рождественский кәдімгі, соларды үлгі тұтып, солардың шығармаларын оқып кетеді кешке. Ал Зекеңден көбінесе әдебиеттің тарихын және Бұқар жырау, Шал, Көтеш, Ақтамберді солардың жылы. Сол жәндегі жігіттер бұны мазақтайтын, сені атыстан ең әдімгі, сен анау жыраусың сендер, ол кезде жырауларды менсінбейтін. Ана батыстар кәдімгі Евтушенколардың десе жүріп тұрған болатын, Маяковский кәдімгі. Сол сол атыстали ақындардың бірі болып сол өмір бойы сол қазақтың поэзиясымен келді. Енді орыс поэзиясын оқып оқымадым ба білмеймін, бірақ енді қазақ поэзиясын сол енді жетік меңгерген азаматтың бірі сол кезден ақ бұның енді нағыз мықты қазақ болатыны белгілі болды. Әдебиет жөнінде айтысқан кезде бұл еш уақытта пікірлескен кезде бұның өжеттілігі, өзіне сенімділігі соншалық бірде бір пікірталаста жеңіліп көрген емес менің немше. Өжет қайтпайды, қайсар кәдімгі. Осымен кей жігіттер бұл Зейнолламен пікірталастырудан қашатын. Білмейтіні жоқ, қазақ әдебиеті, қазақ поэзиясына міне сөйтіп өскен азаматтың бірі еді. Сол енді мінез деген өз адамды кейде орға да жығады, жарға да жығады, биікке де шығаратын мінез дегеніміз адам дейміз ғой, мінез дегеніміз ақын. Азамат, ең алдымен азамат болу керек осы жағынан келген кезде, Зекең азамат болды, әділетсіздікті еш уақытта кешпейтін бұл кісінің несі. Бұл жеткізіндік айтатын, ал сол мен ақындық поэзиясында да көрінді. Енді Совет үкіметінің кезінде де өмір сүрді бұл кісінің тәуелсіздікті көрді. Енді мен енді шығармаларды түгел оқым деп айта алмаймын, бірақ партияны, социализмді, коммунизмді жырлаған өлеңдерін көрген жоқпын. Бұл кісі сол қазақты жырлады, қазақтың тарихын жырлады. Сосын жәдегі өзі азамат болу үшін ең алдымен өзін, атанасын, бауырларын, ағайын, туысын, қазақша айтқан кезде өзінің ұрыластарын, жерін сүю керек дейді ғой. Міне осы жағынан келген кезде мына кез келген қазаққа үлгі болатын нағыз азаматтықтың үлгісі. Ал кейбіреулер жәдегі мен мықтымын, мен жершіл емес, мен ұрғышыл емес, мен бүкіл адамзатты сүйемін, оған сенуге болмайды. Анандай биікке көтерілу үшін алдымен өзінің туған жерінен бастап ата-анасын сыйламаған адам, өзінің ағайын туыстарын, жолдас жорасын сыйламаған адам, ол басқа адамзатты сүйе алмайды. Ол керек десең мұсылманшылықта да ол алланы сүйе алмайды. Міне осы жағынан келген кезде нағыз қазақтықтың, адамшылықтың үлгісін осы Зейнолладан көремін. Міне енді Зейнолланың жаңа айтып жатырмын ғой, енді бұл өзі қарапайым, байлық тұқылмаған, азаматтықты, әділдікті, сол қазақтың рухын соны түгетіп көтерген азаматтың бірі. Қабдеш қалай жазды, енді Зейнолла өзінің көзқарасымен бүкіл санасына, рухына сіңген, естіген несімен жазған болу керек. Енді шынын айтқан кезде романды әлі оқып үлгерген жоқ. Міне Зекеңде сондай
қазақтың азаматтарының бірі. Бұл сия қабанбай жазамын деді, жазды. Әлі де талай ұлы шығармалар ұлттық рухтағы қазаққа мынау 21-ші ғасырдағы жаһандану дәуіріндегі қажетті рухын көтеретін шығармалар өмірге келе береді ғой деп ойлаймын. Жасай беріңіз. Рахмет аға. Әлемде тұлғаларым тіріліп оралғандай жау ата жауын тарихтан жоғалғандай міне Қабанбайды сонда да Зейноллаған, Зейнолланы сонда да ағамдандай деп бір қолсап қойсаңдар жақсы болады. Әлем мына қуанышты күндеріңіз кітап дүниеге келіп осындай жақсы оған қоса неше түрлі жақсы жаңалықтар естіп жатқан мына енді бір жақ ораза болып жатқан мерекелі берекелі күндеріңіз құтты болсын деп келесі сөздің кезегін осы жердегі отырған кезінде өзім талай қоғамдық жиындарда көрдім. Мен анау 90-шы жылдары Оралда қазақтарға баратын кезде совет қазақтарымен содан бергі кездердің барлығында көп адамдарды көрдім. Енді оның біраз өкілдері отыр, бірақ басқа да қоғамдық жиындарда көбірек көріп пікірталастарда өзім жиі пікіріне қарық болып жүретін жақсы бір ағамыз бар. Ол енді шоқантанушы публицист мына жерде Назарбек Қанапияұлы деген ағамыз. Бір қол соғып қойып шақырайық. Қадірлі зиялы қауым, бүгін бір тарихи күн сияқты. Неге? Біздің бабамыз, Қабанбай бабамыз, Абылай бабамыз, басқа да керемет адамдарымыз, бұл біздің тарихымыздың ең ірі тұлғалары. Шоқан абайлар тұрған кезде қазақ халқы еш уақытта төмендемейді, әлем біледі оларды. Осыларды әспеттеуде біздің талай азаматтарымыз тер төгіп жүр. Соның ішінде мен өзім бала күнінен де болады жақсы білетін мына Зекең Зейнолла Түлекжанұлы, бұл бір өзінің қайсарлығы менен жаңа жақсы айтып кетті сөйлеген адамдар, жігерлілігі менен табиғаттың кәдімгі Алла тағаланың кейбір сынақтарынан мойымай өткен, соны тасты кәдімгі жарып өткен адамның біреуі осы Зекең. Бұл бала күнінен кәдімгі төсек тартқаныменен біздің сол анау Тарбағатай өңіріндегі шежіре қариялардың өзінің арғы ата бабаларының айтып кеткен шежіресін әсіресе сол өңірдегі қалмақты қалай қырған қазақтардың ерліктерін бұл кит дегеннен төсекте жатып ап соның барлығын өзі санасына сіңіріп өскен азамат жаңа жақсы айтты оны. Бұл кәдімгі қара тасты жарып өткен гүл сияқты. Ендеше оның жазған еңбектері біздің халықты, әсіресе біздің жастарымызды қазіргі оны оятуға, олардың санасында қозғау салуға бұл әдеби жағынан жақсы келіп отыр. Енді Қабекеңнің оның тарихи ол несі өзі бір асқарта ол бір бөлек. Әлі мына Зекеңнің жазған нелері бұл бала күннен қаракерей Қабанбай бабамызды ту етіп кетірген, кілтегінен ту етіп кетірген баланың бүгінгі міне жігіт ағасы болып екі ер жеткен кездегі нәтижесін біз міне көріп тұсау кесерін кәдімгі осы жерде өткізіп тәубе деп отырмыз. Бұл тәубе, бұл дегеніңіз абыз ғой. Мына отырған біздің Зекең қазір біздің арғы кездегі анау Қорқыт бабалар, Асан қайғылар осындайда өздерінің жаңа ұлттық нелерімен зар деп өткен адам ғой. Зекеңнің шығармаларын оқысаңыз жаңа Зекең өте жақсы айтты, бұл ұлттың жанын өзінің жанымен теңестіріп әдеби әкеліп отыр. Мұның өйткені бұл кітаптың оқырманы көп болады. Бұл әдеби жағынан келіп отыр. Бұл ішінде қандай билер жүр? Билердің біздің қазіргі анау ата салтымызда айтқан кешендік сөз жүр. Мен түгел оқып шықтым оны. Сонда әрбір бидің сөзінің сөздерін айтқан кезде қазақтың жанының біздің арғы ата бабаларымыздың жанының кәдімгі қайта тірілтіп отыр, әдеби тірілтіп отыр, өзіндік қиялымен тірілтіп отыр. Бұл енді керемет, оқуға да жақсы, түсінуге де жақсы, жастарды оятуға да жақсы, жастар бір шығармаларды оқиды. Енді Тарбағатай өңірі бұл тарихи керемет жер ғой. Қабанбай бабамыздың негізгі
Тарбағатай өңірінде туғанына ешкім таласпау керек. Сол кездегі біздің қариялардың оның бала кезіндегі жүрген іздеріне дейін бәрін білген. Кейінгі кезде сол естер. Қабанбайдың Майлышаты деген жер бар. Қабанбайдың кәдігі Қубас атының қардақты қойылған Қубас кезеңі бар. Сонымен бірге Абылай ханның болған, Бұқар жыраудың болған, Қабанбай Бөгенбайлар болған Ласты Шарға деген өзеннің бойы бар. Сол жерде бұлар қалмақты қалай шығамыз. Аңырақай шайқасының кейінгі ең үлкен мені Абылай мен Қабанбай ұйымдастырды ғой. Қалмақтарды қалай айдап шығу керек деген. Сол жер Өкпе тұсының бойында тұр. Тарбағатайдың ең бір шұрайлы керемет жері. Ар жағында Қытай, бер жағында біздің еліміз. Сол жерде біздің ұлы дана данышпан ғалымы Шоқан Мойдихан 20 жасында айдауда жүрген Достоевскийді ертіп барған жер. 1855 жыл. Сонда флорасы мен фаунасын керемет жазады. Сонда кәдігі неге ертіп барып отыр? Ол ана бала күнінен 5 жасының өзінің бұл мына қазақ халқының қалмақты қалай қуған ерлігін бойына сіңіріп өскен ғалым. Керемет ғалым. Әркім әртүрлі мінетіп, ол Шоқандай дананы берген халық, ол керемет. Сонда 18-ші ғасырдағы қазақ батырларының тарихи ерлігі деген ерлігі туралы аңыз деген Шоқан шығармасын оқыңыз. Сонда қаншама батырлар, қаншама кереметтер. Сонда қалмақты екінші шабуға келгенде екі бас батыр егесіп болады. Қабанбай мен Бөгенбай екеуі. Ана Аластының ар жағынан шабу керек пе? Жоқ, басқа жағынан шабу керек пе? Сосын ана Абылай хан тыңдап отырып, мына әулие Бұқар батыр ғой, сіз айтыңызшы несіндер сынау үшін береді. Сонда Бұқар жырау жаңағыда екен кезіктірді, осы батырлардың атын айтып, Қабанбайдан бұрын қаруды кім көтерген еді бұл өңірді деп бастайды дағы, ана кім Бөгенбай бер жақтан шабу керек, Қабанбай етеді оның ар жағынан ету керек. Сонда ақыры Қабанбайды қостап кетеді де, Қабанбайдың жоспары орындалып, қалмақтар айдап шығады. Көрдіңіз бе? Сондағы анау Шоқан аңызды 18-ші ғасыр батырлары аңыз деген кездегі батырлардың көпшілігі мына Жекеңнің шеңберінде бәрі бар. Аттар аталған. Бұл жанынан ұрып айтқан жаңағылар. Енді қараңыз. Бұл Қабанбай туралы Зейнолла Сәніптің дағы керемет еңбектері, басқа да еңбектер болды ғой. Ал мына Жекеңнің еңбегінің бір кереметтігі бұл билердің, біздің билеріміздің керемет данышпандығын көрсетілген. Билер сал кәдігі бұл жерде үлкен тұлға. Батырлармен бірге хан Абылайдың төңірегінде билер, бұл енді данышпандар, халықты ұстап тұрған данышпандар. Көрдіңіздер ме? Соны бұл әдемілеп тұрып әкеліп, әрбіреуіне сөз береді. Сонда бұл біздің бала күнімізде естіп жүрген сөздерді жандандырған. Сол өңірдегі. Көрдіңіз ба? Жандандырып қана қоймаған, оны әдеби қиялыменен, өзінің кәдігі ақындық дарыныменен, аудармашылық тамаша дарыныменен, ішкі рухани байлығыменен осыны халыққа өте әсерлі жеткізген. Бір жағынан ана ақын жазғаны көрініп отыр өзінің шығармада. Екінші жазғаны біздің ең ұлы деген нақыл сөздеріміз бен ең ұлы деген керемет сөздерімізді мына жерде ана билер аузынан керемет пайдаланады. Оны қалып оқымауы мүмкін емес. Енді бұл жерде мына Жекең өзі лирик ақын. Ол енді қыздарды өте жақсы көрген ғой. Өте сол өлеңге көп арнаған. Бұл жағынан енді ол ешкімнен кем емес. Сонда Қабанбайдың үшінші әйелі Малайсарының кәдігі тәрбиесін көрген керемет Гауһарды 16 жасында көріп ғашық болған десін қандай әдемі екен деп. Көрдіңіз бе? Сол Гауһар ана нені Қабанбайдың ана қобыландыдағы аттары, басқа аттары бар, қалай баптайды олар. Ал Гауһар сонда Қубас атты қалай баптаған. Осы жерде өте әсерлі берген. Қубасаның 30 жылдай оның серігі болған ат қой. Оған Қубас кезеңі деген кезең бар. Сол жерде өлген кезде Қубасты сол жерге қойған қазақтар. Енді Қабанбайдың Майлышаты деген керемет жер бар.
Қызылкесі деген жерде Дегоранбайдың ауылының төменгі жағында кәдімгі Тарбағатай тауы бүйтіп тұрып тұр. Ортасынан жаңа өзен ағып жатыр. Оғас өзені. Осы жерде Қабанбайдың майлышаты дейді. Неге? Үш күн бойғы керемет айқасты, жаңа ұлайлар жүргені айқасты. Қабанбай және Данышпан бұқар жүрген айқасты жеңіп шыққаннан кейін осы жаттың бойында керемет той жасайды. Сонда жырда айтылады. Қымыз деген селдің уақыты, малдың нелері деген керемет май төгіліп жатты. Сонда ұлы той жасайды. Қалмақтары тұрып айдап шықты ғой енді. Қабанбайдың майлышатын өте жақсы беріпті. Соған жаңағы ақтан берді жырауға түсіп, лай деді деп айтады. Ал ол сөздің өзі қанша керемет, айта берсе көп. Ал ана жақтан үмбетейдің жыраудың міне кім деген біледі. Ана Жанатайдың кереметтігі ол Еременнің жігіті, Жанатай деген. Еременнің кәдімгі 83-ке келіп қайтыс болды. Шоқан еңбегінде мына керемет айтады. Бөгенбайдың туысы. Солардың қатысқанын да айтады. Сонымен бірге анау батыстан келген батырларды, 300-дің батырларын келіп жаңағы жерге тоғысқан қалмақтарды жеңген кезде үйген тас деген жері бар. Қалмақтар қырылған кезде бір-бір тастап отырған ғой. Соны үйген тас дейді, немесе мақтының тасы дейді. Ол үйген тас бар. Үйген тас қырғанда Қабанбайдың маңдайы жарқырап, бүкіл неге бүкіл қазақтың рухын көтеруге Абылайдың ең оң қолы болып шыққан адам. Бас батыры дейді, хан батыры дейді. Сонымен бірге Дарабоз деп жазып жүр. Соғысында Қабанбайды жазуға жүрегі жеткен біздің дана қарияларымыздың сол кездегі тіршілігі киттей баланың жүрегіне сол құйғандығы болып тұр. Көрдіңіз бе? Сол әдеби болып мына қазір қайта шығып отыр. Ішімізде мінезекең отыр. Енді неге біз балаларымызды қазір солай столдармен рухтармен біз тәрбиелей алмаймыз? Бізде бір қызық болып отыр. Біздің тарихымыз 91-ден басталады дейді. Сонда біздің арғы тарихымыз қай болады ғой онда? Ешкім оқымай қалады. Қаншама ректорлар қол қойды соған. Мықты тарихтарына қой келдініптер, мәмбеттер, ана таластар осыған мықты пікірлерін айтып жазды. Енді осындай өсіп тұрған кезде, арғы тарихты оқымайық деп тұрған кезде, мына кітаптың шығуы қазақтың маңдайының жарқырағаны. Көрдіңіз бе? Қабанбай, Бөгенбай, бұл енді Абылайдан 300-дің атадан керемет билері, бұлар кәдімгі біздің рухтарымыз, бізді сақтап отырған құдіреттер. Ана Шоқан, Абылай, Ыбырайлар өзі бір бөлек. Енді алаш кереметтерін көріңіз. Қалай өмір жалғасып келе жатыр. Бірінен кейін бірі жалғасып келе жатыр. Осында ұрпақтардың бойына біздің Тарбағатай өңіріндегі қарттар сүйеті солай сіңірсе, ол балалар патриот болмағанда кім біледі? Болады ғой. Қазір тек телевизормен бір нелерді жоқтан барды мақтамен ғана көтеріп келеміз ғой шынында. Шыны бар, өтірігі бар, әйтеуір мақтай береміз. Ал осыны Зекең өзінің қайсарлығыменен, өзінің шыншылдығыменен, өзінің мен айтарым ерлігіменен азаматтық позициясымен бұл жеңіп шығып отыр. Осындай тұрғыдағы идеологияны, жоқ идеология былай болу керек деп бізге жол сілтеп отыру керек болса. Көрдіңіз бе? Бұл деген бұл кітаптың ең құндылығы мұнда біздің халқымыздың жаны бар. Ол жанды бұл билер арқылы беріп отыр. Көрдіңіз бе? Біздің халқымыздың қаны бар. Ол қандарды біздің батырларымыз арқылы беріп отыр. Ол біздің халқымызда керемет данышпан қандар болды. Керемет, керемет адамдар Абылайлар арқылы беріп отыр. Біздің ерлігімізді беріп отыр, ұйымдастырушылық даналарымызды беріп отыр. Ендеше бұл кітап ана мұны сыйлық емес, бас сыйлыққа ие болатын кітаптың бірі болып шығады әлі. Халық өзі оянады, сонда келеді. Сол кезде, әй, мынау кітап мынандай екен ғой дейді де шығады. Ал Зеке құтты болсын. Ой, бәрекелді. Өте құтты болсын. Біз қуаныштымыз, біз бір жерденбіз. Зекеңмен бірге жаңа айтты ерлігін. Айтты ғой жаңа? Иә, иә. Біз қазіргі үлкен тұрғанда нелер кезде біз Зекеңді ертіп алғанбыз жанымызға. Елім деп соққан жүрегі дегенмен материал жазған.
Сонда ана от адам, от адамның бір осы мені отырған өзі, бұда от адам. От адамды күтеп шығарды ғой, өзін өзірдім. Сол от адамның басында кешкен жағдайдың бәрін қазақтың нелері бәрі кешіп отыр. Өзінің басынан кешіріп отыр. Мұнда көрмеген қорлықтар жоқ. Оның бәрін де білеміз. Ал құтты болсын, тұмырлы болсын, сенің үлкен сыйлығыңды біз осындай бірінде де атап өтетін болайық. Рахмет, рахмет. Мынау енді Назарбек ағамызға көп-көп рахмет, үлкендеріңіз өсе берсін. Енді әлі талай туындыны жазар деп, әлі талай тарихты белшесінен қазар деп сөйлеп кетті, сипатын білдіріп асылаған Назарбек деп Назарбек ағамызға қол қойып, мынау енді тарихтан есін дейді керіліп бір, ағамда сөйлеп кетті беріліп бір, бағанадан Қабанбайды оқығаны ағамның байқадыңда көрініп тұр деп бір қолтап өтірдіп жақ болып. Енді мына халықаралық жазушылар одағы жасты болса бас, енді өзіндік бір орын, үлкен мекеме, жаңадан құрылса да өзінің талай-талай жетістіктерін байқатып, мына Зейнолла ағамызда өткенде Шолақ сыйлығымен марапаттап тастады. Ал қайрат. Дулати сыйлығын берді ғой. Аға, мына Зейнолла ағам Зейнолла ағам осы кітабын шығаратын кезде біз екеуміз қоян қолтық қатты араласып жүрдік, шындықты айтқанда. Тіпті осы кітапты мен шығарсам ба екен деп те өзім әрекеттеніп көріп едім, бірақ қаржы жағы болмады, типографиямыз болмады жеке. Сосын мен амалсыздан бас тарттым ғой. Оны сөйтіп жүріп бұл ағамыздың кітабы шықты. Ағамның мықтылығы сол, бұл кітапты дилогия емес, трилогия қып жазбақшы болып еді. Оған кішкене бір қуатым жетіңкіремей тұр. Осы мен қазірше дилогия қылып аяқтайын деді, бірақ ағамыз өте сәтті аяқтады деп ойлаймын. Ағамыздың жағына 75 жылдығын былтыр өткізетін шығар, атап өтетін шығар деп өте қатты күттік. Енді біздің өз тарапымыздан ұйымдастырайын десек, біз жаңадан ғана ашылғанбыз, формальды түрде ғана жұмысымыз жүріп жатқаннан кейін біз ешнәрсе істей алмадық. Бірақ мына Қазақстан жазушылар одағына Баукеңдер бастаған үлкен алғыс айтамын. Осы ағамыздың 75 жылдығын бір жыл кеште болса да арнайы атап өтті. Соның сәтті біз пайдаланып Михаил Шолохов атындағы алтын медальмен, сосын барып біздің әлем халықтары жазушылар одағының өзінің жаңағы Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы үлкен бір халықаралық сыйлығы бар тұғын, сол сыйлықты біз табыстағанбыз ағама. Аға, не деймін енді, сіздің шығармашылығыңыз туралы өткенде 75 жылдықта да өте керемет айтылды. Қазір де мына Сәбит ағамыз, мына Баукең, Дандай ағамыз, мына ұстаздарымыз, сосын мына ағаларымыз керемет жақсы ойлар айтып жатыр. Енді бұлардан артылдырып мен ешнәрсе дей қоймаспын дегенмен, мына әлемде бүгінгі таңда 51 мемлекеттегі өкілдеріміз бар, құдайға шүкір. Міне сол әлем халықтары жазушылар одағының атынан сізді осы мына бүгінгі мына кітабыңыздың тұсаукесеріне құтты болсын айтамыз. Сізге шығармашылықта табыс тілейміз. Енді жаңағы мынау Қазақстан жазушылар одағы үлкен қара шаңырағымыз ғой, олар да өзінің халықаралық сыйлығын береміз деп жатыр ғой. Бірақ ағам халықаралық сыйлықты уже алып қойған, біздің әлем халықтары жазушылар одағының Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы халықаралық сыйлығының иегері болып тұр. Жақсы, рахмет. Мынау проза деген нәрсе енді жақсы ғой. Осында жазушылар отыр, бұл көп дүниені тарихқа апаратын нәрсе. Біз мына жүрек мәселемізді де ұмытып кетпейік мұндай жиында. Мәселен, мына отырған Сәкене екі үш өлең арнадым. Бәрі махаббат туралы. Соңғы мына от адамда өзім сыйладым бұл кісіге. Құралайға сізге арнаған өлеңім бар, оны Сәкен өзі оқыды. Енді мен оны ұзартпау үшін мына Қабанбай туралы өзімнің қалай кішкентай ойымды айтып кетейін қысқаша. Сосын қыздарға арнап бір қарып қап қара қызды оқып беремін де, Манетті оқып беремін де, әйтеуір біреуін оқып беремін ғой. Қайсысы жағатын болса жастарға. Мына Қабанбайды жаңа айтып жатыр ғой. Мен әлгі инемен құдық қазғандай болып студент кезімнен бастадым. Бұл 80-ші жылдар болатын. 80-ші жылдардың басында, 83-те ғой деймін, бірінші кітаптың жартысын бітірдім де аудандық газетке жаздым. Ол кезде кім бірінші автор болса, сол автор болады деген бір қағида бар болатын. Соны аптанықтағы болайын деп кездім. Жазып ем, екі нөмірде басты, Қашқын деген бірінші тарауын.
аудан еңбек тұруға жетті. Қазір мына кітапханада бар алғы немелері. Соны жазып апарып Мұхтар Мағауиннің жаңадан ғана жұлдыз редакторы отырған кезде бардым. Барып едім. Мұхтар ағамыз декабрьге жазып қойған менен бұнындай дүкен емес. Жақсы қарсы алды. Ең екі кезінде Қабылбай немересін қойып қойдым ғой бірінші бөлімдерін, екі бөлімін. Қарап-қарап отырды да, әй кешіктің ау деді. Қалай мен кешігім? Осы кешігіне қатты шағаға келіп беріп өтті. Дарап осы деген қатты. Енді сенің ағам ғой ол, менің ағам емес деді. Сосын, өді қайтем менің ағам болса деді. Жолыпты берсейші соған, деді. Сосын енді сөзді жегілдім де, қайтадан қайтып алып қалтамасам кетіп бара жаттым да, Қаракерей Қабанбайдың соңғысы сол кезде менде бар еді қалтамда. Ананың ішіндегі соңындағы. Соны беріп кеттім. Ендеше мынаны басыңыз, мен қартайшаға тұрғанда оның жолын кеспей ақ қояйын деді де. Үйге келіп салып тастадым, сол кітапты бітірдім ғой. Бірақ мына соңында айтайын дегенім көп толғандым. Қалай аяқтасам екен? Зираты мен білмеймін. Анау айтады мына жерде, мынау айтады мына жерде. Біреу айтады Ақмолада, біреу айтады Тасырбада деп. Содан мен ойыма келгені осы. Қаракерей Қабанбайдың соғысы мен аяқтасам ба деп. Өзім ақын. Алыстан болып, анау дауласа, мынау дауласа дертем. Ойыма Зейнолла өтірік айтып дейді өлген жеріміз деп. Оны тауып ала жатыр деп, Қаракерей Қабанбайдың соғысын соңында бітіріп едім. Соны жігіттердің біразы қазір айтып жатыр, сен дұрыс аяқтаған екенсің деп. Дау-дамайсыз, іште екенсіз. Кітаптың соңында дау-дамай несі бүгін дегенде бір қиын нәрсе. Сәне білесің оны. Сол Қаракерей Қабанбайдың соғысын оқып берейін де. Сусының жарғолынан татты да қыр, дертмен деп төсегінде жатты батыр. Үлеулі керегеде сырсада, шам басқан қылыш қанжар сапыда тұр. Күзеудің күйіп ашқан қарасы боп, аулақта желменен ит таласылып, бір кезек күлдір-күлдір кісінеді. Белдеуде қубастың парын аласырып, қубаса кісінейтін жау келгенде, жорту сардалада сар жылгенде, қайшылап басқылағы ереуілде қубаса кісінейтін жау келгенде. Батырға белгілі боп жау келгені, жаңғыртты ашыл діні әудем жерді, қыралып қалғансың ба өкшіңмындар, қабар сал, кез бұрауын бергенде да, сүрініп етегіне түсі қашқан, есіктен нөкөр бірді түсі баттан, көршілден қалың қолмен келді атеке. Сан жауды жағаласта сұсы басқан, мен дағы еңіреген ерем дейді, намыстың еге қолдан берем дейді, тірлікке кемдік берме өтіп әді. Өлерде өсіресін көрін дейді. Санына шабдар аттың қамшы басып, орданның түмілігін шамшы басып, айдарымды құл қылып, тұлымдымды ат артына саларымын қан жылатып, ақырсам арыстандай сардалада, ықтамай айбарымнан жаңғылама, мұңайып осы күнді күткенмін мен, бөрдей мұңын шағып айғалана, жатқанда төсегімді көзім жайнап, жерге қолтынды дөм желі байлап, ашамын аруымның абыройын жауратын артына салып жанда. Дариғай деді батыр азап тірлік, берсеңде алма деуші мазақ қылып. Алар-ала ажал сол күнде қайда қалдың, жортқанда ат арқасын қажаттырып. Сен келсен, келме маған кет дедім бе, жауға шаптым құрсанған көк темірге, көк найза боп, өңменнен өтпедім бе,
етіліп сұр жылығым жәттілім бе. Сені шоқпарына қасындағы орнынан батыр тұрып ақырады. Тарт бұлай тұлпарымды бастан жыға, қисайса жау жаманы басынады. Адыранасы алтатан сіңірінен, кірісі қаременнің түбірінен, бір апер ана тұрған сар садақты. Тау деген мейілден мейізімен, әпеші күндер күміз қалқанымды. Қақырға кәрішім қайтанымды, алашық қорасанның қоқ құрышын. Алтын балда ақ семсер қан сағында. Бұланда құрбастың бар қырдасады. Күн көзін екпінімен шаң басады. Ауырғаны өтіріп болды ғой деп. Өз көзіне сенмейді жау жасағы. Есім жүй, ең аңырып тұрсын десіп, жауғақты дауыл басынтым күлдетіп, сорымызға қай шайтан түрттекен деп, сүріптер жүр көтінен күнкілдесіп, болғанда батыр шері, дұшпан бірі, көп бір орта алды қайран ерді, Қубас тұлпар ауыздан көмік шашып, батырдың есік болды жүрген жәрі. Өрт дегендей, ну қамыс қауға барып, батырдың орта алды жау жаманып, талаяқ құладызған маң кетті, ес үстіндегі найзаланып. Сәскедей сая бұрлап, шың басында албырап күні көй күн қарда күлді. Таулардан бұдақ-бұдақ бұлт көшті ақпандағы құтырған бұрасында. Құрмасат ереуінде баттай жанған, далада жауға шырып батырын алған, басына бір бейіктің аттан түсіп, соңғы рет туған жерге көзін салған. Ала жан, ала бер деп күбірледі. Жарадан қан саулады дірілдеді, басына бір бейіктің аттан түсіп, жатады мәңгілікке ұлым деді. Құрған жер ақсы темген бұлағымен, өзімде сұлу күшіп құламын кем, құрған жауым айдан қайты шапса, көрімнен де құрып шығармын мен. Әзірше, біраз мұзғы тұрайын мен. Ой, рахмет! Американ мемлекеттік қатшысы Кандализа Райс соған қашып қойған сотыру солай болып қойын қап қара күнді қап қара қызды құшақты қап қара бұлттар жапқан дайды түсіп па қап қара түнгі қарса ғып бара жатырмын қап қара түндей не бірдің қызым құшаққа қап қара түнгі қап қара тұлпар ағады қап қара көзін қап қара жалы жабады қап қара түнді қап қара айғыр арқырап алтын тағадан алтын ұшқындар жарқылдап көзіңдер жаным аспанда ана қарашы алтынай бейне тұлпардың сыңған тағасы балықтай болып құшақта тұрлап қарағыз қарағыз айтшы асығып қайда барамыз қарағызын сөз сезімге баспап қалғандай ұмыттым мен де құралай қызды армандай африканың түнінен көрі күннен көрі түн ыстық түнінен көрі негірдің қара қызы ыстық қап қара тілді қабылана түбекеміз қап қара тілді алғашқы рет сүйістік қорқыныш емес нөсерді дүлей жаңбырда айланып барам қызғаншақ қара мабырға қап қара тілден қап қара қызды қызған басамын қамшы сабалақ жолды айғырға алып ішмені алыста қалған көктемгі кебірсіп жатқан кербала шөлден өтсімді шерімдегейін тұлпарым сенен өттім жердегі сұлу қыздарға бәрін кешірем қараңғыда келемін үшін қаумадым қыздармен бірге бүлдірген келген сай қалдым жұмақтан маған бәрібір орын таптырмас ертерек барып орнығып алған жауларым қап қара қызды қап қара бұлттай жабайын
махаббат жайлы ақырғы жырды жазайын. Қап-қара қызбен лапылдап бірге жанайын. Қап-қара түнде қап-қара күл боп қалайын. Қап-қара түнде қап-қара қызды құшақтап, қап-қара қыздың жанары әппақ, тіс әппақ. Қап-қара түнге қарсы ап бара жатырмын. Қап-қара түнде не бірдің қызын құшақтап. Керемет ағамыз, ал енді бұдан артық өлең оқу, енді бұның барлығы еңбек, сондықтан да әлі қойыңыз көп, алдыңызда тойланбаған, қолдай берсін, қабанбайдай қайранбаған. Рахмет, осылай әлі жас боп, қара қызға ғашық болып, жүре беріп, жүзге жетіп, зейноллаған деп бір қолтап қояйық та, енді сөз кезегін Қадыр Жұмас Әнесұлы ағамыз, одан кейін дайындалып отырсын, Әзілғазы Қайырбек ағамыз. Болат аға дайындалып келмейді, Болат Бопай ағам деп бағамыз. Зекенді, жетісушілердіған, жаңа айтып кеткенде екі шайдан бері тойлап жатырмыз ғой енді. Зекеңнің өлеңдерімен, зекеңнің алмыса лирикаларымен, отты адам сияқты үлкен дастандарымен бұрыннан танысымыз. Өткен жолғы кеште, осы жаңа қара қызды оққанында жаңағы сары қызан аутанға арнаған сиған қызын арнаған өлеңі бар. Сол керемет жаңағы өздеріңіз толқытқандай ғашықтық лирикалары, романстары менің де арқамды қоздырып жүргендей болды. Сондықтан әуелі зекең арнаған сөзді мен бір ауыз өлеңмен бастағым келіп тұр. Қара көзді сары қызға жырнашы Зейнолла деп аталады. Гитараға тіл бітіріп, сұңғылдаттың Зейнолла, сыған қыздың есі шығып, би биледі Зейнолла. Қара орманда жүнгілейде барабанды жаңғырттың, қара қызды сүйіндіріп, тәнті қылдың Зейнолла. Қара қызды бір сүйгенде күйдіріп кеткен Зейнолла, сарыарқаның кеңдаласын, таулы тасын, талай ғашық сұлуларын. Ұмыттың ба Зейнолла, ақуын ақын да, аққуларын, асылдарын, ескелайын сағынып, қара көзді сары қызға жыр арнашы Зейнолла деген. Шынында мұнау, мен өзі мұнау, осы менің өлеңдерім өзі 5-6 кітаптан енген, оның сыртында мұнау тарих десе менің жаным, жаңағы сіздер айтқандай ма, дәкең айтқандай, менің жаным қалмай түскен жері. Әкішкен микрофонға. Иә, тарихқа біз жаңа өзгерістен, жаңа бір тұнспен келуіміз керек енді. Үйткен жері бұрынғы жазған тарихта кеңес үкіметінің идеологиясының ырғағында кетіп қалып еді. Осы мені ең бір қуантқаны, енді бізде қазақта тарихи романдар жоқ деп айтпаймыз, баршылық, анау алмас қылыш қанша қазақтың рухын көтерген керемет шығармалар еді. Міне, жаңа 21-ші ғасырда қазақтың бір жаңаша көзқарасымен жазылған тарих деп айтып болады, зекеңнің осы қаракерей қабанбайы. Қаракерей қабанбай сияқты тарихи романды, осы зекең сияқты тілі көркем, тарихты терең білетін, міне қаншама жыл сөзіне қарап, жылдан бойы зерттеп келатқан, міне осындай адамдар, осындай тілді адамдар, тілді ақын, тарихты терең білетін жазушылар ғана жазу керек. Зекеңнің Қаракерей қабанбайы осы жаңа кезеңдегі жаңа жазылып жатқан тарихқа қосылған үлкен бір үлкен үлес, үлкен еңбек деп білем. Зеке, мынау тарих еңбегіңіз құтты болсын, жолы болатын екен, мен өзі осында сөйлеген азаматтардың сөзінен ақ түсіндім. Өлеңмен жаңағы соңғылай сәттерінің еттіңіз ғой, соның өзі адамды бір өткен тарихымызды еске алып сететкендей, мен мынау
YouTube-ты, интернетті қарамайды шығарсыздар. Тарихта мынада Зейнолла сияқты көркем тілмен жазылған мен Алаштың әхаң бастаған біраз тұлғаларынан бастап. Анау осы YouTube-ты қараса нетуге болады. Мынау Бабырнаманы жазған ол тұлғалардың бірі Бабыр туралы Мұхаммед. Сосын жаңағы мынау Әмір Темір мен Тоқтамыстың шайқастары туралы тағы басқа тарихи қазақ жерінде өткен біз енді бұрын мобильнақарда болдық. Шолу зерттеу еңбектер ғана YouTube-та жарық көрген болатын. Ал енді мен анау Зейнолла сияқты көркем тілмен үлкен роман жазамын деп айта алмаймын. Үлкен қазақ тарихына, қазақтың прозасына қосылған үлкен еңбек деп білеміз. Зейнолланың бүгінгі тұсауы кесіліп отырған Қаракерей Қабанбай атты екі кітабы. Құтты болсын. Рахмет. Үшін көңілден немді айтамын, мынау менің немді жәзілдерімді еске алып жүр. Тапсырам, оның сыртында ертең менің выставкам болады. Болайын деп жатыр. Шақырып келетін. Шақырып келетін құрметпен тапсырамын саған. Рахмет. Ал енді сіздің бүгінгі құтты болсын. Бәрі де құтты болсын. Сондықтан да тарих әлі зекеңді жұбата ма дейді. Неге қыздар бір сәтке жұбата ма? Соның екі жағын барлығын қамтып кеткен рахмет аға сізге де жұмат аға деп бір қосақ қой екіне жақтан. Бір күндерімді сөйлесіп бақытты болыңыздар. Ал енді сондықтан да сезімдерге арқандап парасатын, мұқиттардан көңілі арасатын, Кандализда сұлуды қашық қылып шахмат тақтасындай жарасатын, 75-ке ағамыз жаңа толды. Сондықтан да Рабизондай аралға адасатын деп айтып үшін. Ал енді сондықтан да мына қуанышқа келіп отырған ағайындар, Жұмат ағадан кейін қадірінде Зейнолла сөздеріңіз көріп отырсыздар. Енді кезінде Құрбанғали, мынау әлгі Мәшһүр Жүсіп, барлық жырларда Сары Шуаш, қаламай жырламаған адам жоқ. Ал енді бертіңгі Зейнолла сәні жырмен жеткізсе, Қабдеш сөзбен жеткізсе, ағамыз сөзбен де жырмен де жеткізген Қабанбайды. Бұл кісі жан жақтылығын көрсетті. Сондықтан да жырдың осы майталманына кезек беріп, осы жердегі алаш сыйлығының иегері қазақтың үлкен белгілі ақыны, талантты ақыны Әділғазы Қайырбек ағамызды ортаға шақырайық. Сол Қабанбайдың тарихи оқиғалар өткен жерде туып өскен адамның бірі. Ал енді Зеке, нағашым менің, құтты болсын. Мына Зекең өзі атақты Әсетпен айтысқан Кәрібай ақынның ұрпағымын деп әр уақытта айтып жүреді. Ал менің де шеше жағынан сол Сары деген ел сол Кәрібайға жақындайды. Содан кейін бұл кісі мені алды жиенім дейді жаңағы. Енді сонда айтпағы, бұл кісінің баяғы сенің бойында егер бір ақындық болса, ол менің жаңағы бабамнан келе жатыр дегенді айтқысы келді ғой қазындап жаңағы. Енді ол да бәлкім шындық шығар. Зекенің ең алғашқы жинағы әлгі жұп жұққа кіп кішкентай Құралай дейтін кітапты біз соның 70-ші жылдары алып оқыдық. Енді одан бергі мына Құралай мен қарау. Жоқ, лебіз. А, лебіз. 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 Құралай деген қыз туралы. Құралай деген қыз туралы. Құралай деп қоя сол бүрі. Сол менің қашық қызымның аты ғой. Сол енді Құралай қыздан мына Қабанбай батырға шейінгі аралықта бір жарты ғасыр жатыр ғой енді. Табаны күректе. Сондықтан алғы махаббатпен басталып, парасатпен аяқталады деген сияқты сіздің мына үлкен жолыңыз, мына жүріп өткен жолыңыз қазіргі. Өте үлкен тағылымды, өзіңіз тағдырлы ақынсыз, сізді көп ақындар құрмет тұтады. Жаңа бағаны бауыржан айтып кетті ғой, біз сол 70-ші жылдары сіздің сол жырларыңызды Мұқағалидан бастап сол кезде баға беріп оқыған болатын. Оның артық кемдері бола жатады, бірақ мәселе халықтың жүрегіне жол тапқан өте бір жақсы ақын болып сол кезде қалыптастыңыз. Енді мынау бір жаңа ақырыңызбен Қабанбайды, бабамызды қара сөзбен жырлап отырсыз. Құтты болсын, еңбегіңіз жемісті болсын, денсаулығыңыз мықты болсын. Әрдайым осылай алдымызда Қабанбай сияқты күркіреп жаңағыдай қара өлеңдеріңізді оқып жүре беріңіз. Рахмет, өте қазір беремін. Ол ардақты ағай, мен ауруханадан келген адаммын. Аурухана аппараты уақытын оқып қалды. Қауіп етіңіздер.
жақсы бастады, жақсы аяқталған аяқталған тілектесім. Рұқсат, рұқсат. Рахмет. Жарты ғасырда Зекенді сабырға шыға сөз бермедік. Жақсылап тұрып жеткізді Әділғазыға деп Әділғазығамызға рахметімізді айтып, өркенің сөзі берсін. Енді Болат, мына Серік Қалиев, кімге берейін сөз? Сіз бойынша берейін бе? Серікке бір. Ағам Серікке бір дейді, ал Серік. Серік өзін ауылдасына бір адамға берейін дейін, сонан Болат дайындап отырмыз. Одан мен тұрай байыз көп бетпейін көп. Ассаламу алейкум, ардақтарайын, оразаларыңыз қабылдасын. Біздің ауыл жағасы қарғыларының тасығанда қарғыба жар жығатын, алас үйдің алдында бір бәйтерек, бәйтерекке салатын қарғы ұясын деп, ағамыздың өлімін біз бала кезімізден жатта өстік. 87 жылы мен өмірімде бірінші тірі ақымды көрдім ауылда. Ол тірі ақымды сіз дейін ола ағам болатын. Біздің кішкентай клубқа Амандол Шәмкенов, Кеңешен Шалқарып көрдей маған. Келді мен 6-7 оқиым, бізді клубқа кіргізбейді, болмай кірдік. Сол кезде бұл кісі Барақбай Батыр туралы шығарма жазып жүр екен, жаңағы Аманжол ағамыз. Сол кезде бүтін ол кезде ұстазым дейтін керемет әннің авторы екен. Сол біздің әдебиетке бейім болуымызға, сол жолға түсуімізге, осы ағаларымыздың сол жолға кездесуі, жүруімізге от салды. Бұлақтың көзін ашқандай болды. Солын бері ағамен өлімдерін оқып, құрметтеп, сыйлас келе жатқан әлілердің бірімін. Сол мен де сол қарғыладағы мектепті бітірген. Біздің алдымыздағы ақындықтың жолын салған осы Зейнолла ағамыз, Алла разы болсын аға. Екінші бүгісінің әдебиет ардың ісі дейтін бір сөз бар ғой. Адалдық, өлімге адалдығына куә болғаным осыдан 6-7 жыл бір ағамыз маған кітап алып кетті. Мынаған алғыс сөз жазып берсең деп, ой аға дедім, маған өзім алғыс сөз жазу керек. Оған қалай жазамын, бұл мен Зейнолла ағама жіберейін деп, Зейнолла ағама жібердім. Телефон шалып, мамырға кетті, 3 сағаттан кейін Зейнолла ағам маған айтты, дай айналайын, сен не істеп жүрсің, қандай өлең жібергенсің маған, бұдан кейін бұндай кітапты маған жіберме деп. Содан кейін құрметім одан ары артты, өйткені бұл кісі жаңағы ақиқаттың алмас қылышы сияқты, бұл әдебиетке деген, өлеңге деген тазалығы деп білемін аға. Үшінші, мына осыдан биыл біздің Тарбағатай ауданының 90 жылдығы. Осыдан 10 жыл бұрын сол ауданда 80 жылдық болған жатқанда анау сөйлеп жатыр, мынау сөйлеп жатыр. Бір уақытта ағам отырып, өзі көбінде өшедім, қандай түлетіп білмеймін, атып тұрып әкімін айттым. Әкімнің бірге деп, мына жерде Мұқағали Мақатай баға берген қазақтың үлкен арқалы ақын отыр. Бүгін осы Тарбағатайдың тарихын тасқалатып жүрген. Сондықтан Зейнолла ағамыз сөйлеу керек деп. Мұғалімен бірге жүрген. Бірге жүрген, бағасын алған деп. Сол кезде ел бұрылып, назарын аударып, кешірім сұрап. Бұны айтып тұрған биыл біздің ауданның 90 жылдығы. Сондықтан Бауыржан аға ағамызды қолдап, жазушылар одағы жаңа серпінмен мерейтойын өткізіп жатыр екенсіздер. Жаңағы Сәбит ағамызға да Алла разы болсын. Шыдамай кетіп, қаржысында мен беремін деп отыр ғой. Бұл да бір жүрегімнің, әрқайсымыздың жүрегіміздің түкпірінде жүрген сыр енді ағамызға деген. Бағалап, дер кезінде бағалау керек қой. Оның бәрі еңбегінің өтеуі деп ойлаймын. Сондықтан Бауыржан аға биыл ауданның 90 жылдығында сіздер хат жазып, біз қолдап ағамызға ауданның құрметті азаматын беруге әбден лайық деп ойлаймын. Иә, беріп қойдым. Соған сол пікірді айтайын деп едім мен. Өйткені біздің ауданның бабалардың тарихын жазып жүрген ағамыздың еңбегі жастарға үлгі. Ауданның тарихында қалу керек. Сондықтан аға шығармашылық табыс тілеймін. Қабанбай батырдың жаңағы рухын асқақтатып, елдің намысын ойнатып, ұрпаққа үлгі болып жатырсыз. Жазарыңыз көп болсын. Жүзге келіңіз аға, сіз қайраттысыз, қуаттысыз. Ағамыздың тағы да келесі шығармашылық кешіне жаңа еңбегінің тұсаукесеріне куә болайық. Алла разы болсын. Рахмет, үлкендерге жібесін, құрметті азамат атағына жете беріңіз. Ал енді сондықтан да Серікке рахмет. Серік халықаралық айтыстардың үлкен жүлделерін алған белгілі айтыс ақыны, өздеріңіз білесіздер. Екеуміз Бішкектегі айтысқа барып, менің алдыма түсіп кетті. Серік екінші орын, мен үшінші орын алдым. Алтын мемлекет қатысқан ақындар айтысында. Енді одан басқа бас жүлделерін айтыстар толып жатыр Серіктің. Ал енді сондықтан да Серікке рахмет. Енді Болат Бопай осы жердегі бір осы жерде қазақтың үлкен белгілі қаламгері
Халенді бұл да арғы бергі тарихпен өте жеті айналысып жүрген адам. Халенді бөкі өзіңіз. Жетін оғы. Иә. Әбет қанды ұмытпа. Иә, берем о, әбет қанды. Ресейден көп отырған қызым. Мен өзім бойынша келе жатырмын өзіңіздің берген тізіміңіз бойынша. Ассалаумағалейкум. Құрметті зиялы қауым, ағалар, қарындастар. Жазушылар одағына зекемді еңбегіңіз құтты болсын. Ана микрофонды да. Еңбегіңіз құтты болсын. Енді тексерілмей, зерттелмей бір нәрсеге сөйлеуге адамның құқығы жоқ дейді. Құрманыңыз енді айып оқиғанымыз жоқ. Көрдім. Суретке түсіргенде шеттеп алып жатыр. Көрдім, құтты болсын айтайын. Енді егжей тегжейлі романды талқылау, алдағы оқын сараптау, оқырмандардың, зиялы қауымның, өзен бізде келешек ұрпақ жастардың еншісін де, жастар, халық, оқырман алтын таразы, әділ бағасын береді деп сенеміз. Сізді енді бүгін бірінші рет көріп, әлем жазушылар одағының төрағасы Қайрат Қайсың маған кітапта барып беріп, осы анығын ағамыздың еңбек шығып жатыр. Бір ауыз болса да лебіз айтып, танысып қайт деп өте қуаныштымын. Қайратқа да рахмет. Сіздің мынау еңбегіңізді көріп көз айтып алған өзіме де өте қуанышты болды. Мынау жаңағы алдындағы ағамыздың пікірінен, өзіңіздің оқыған өлеңізбен өте үлкен шабыттанып отырмын. Мына романның бір әрбір жерін ашып ашып көрдім. Енді роман деген нәрсе ол өмірдің көркем шежіресі ғой. Ол өмірдің 10 есе көтерілген көркемдік дүниесі. Үлкен эпикалық құлашты, үлкен асанның жүгін көтеретін нәрсе. Сонда мынадағы жәңеге қарап отырғанымда ағаларды айтып кетті. Өте көркем сөз бар. Сұлу тіл бар. Романның жанының өзі жәңеге сөз өнерімен келеді. Осындағы әрбір сөзді оқып отырған кезде жүрекке түсіп, миға барады. Адамның қара бақайына қара жетісін дейді. Дірілтетін тамаша образды сөздер бар. Сондықтан өте керемет деп бағалаймыз. Оқып жатса қалда талдау жасап шығармаларымызға баға беріп жатамыз. Бұлай қаласа. Жаңағы қарағыз туралы өлеңіңіздің өзі қандай керемет. Түн сұлу, түндегі сұлу дейді. Түн қат қараңғылығымен сұлу. Ол шамды өшіріп келе жатқан әйелге ұқсайды дейді. Жаңағы тарудың сөзі мен көз алдыма келіп отырды. Зекаға мен енді көп сөйлемейін. Ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын. Қаламыңыз тоқтамасын. Алда үлкен асулардан аса беріңіз. Жаңағы айтып өтті ғой енді. Мынау әдебиеттегі поэзия мен прозаның екі тауына бірақ көтеріп тұрған үлкен ағамыз екенсіз. Әрқашан осы жаста, осындай үлкен ақылды баста, мынандай қомақты еңбек тастап кеткен еңбегіңіз мәңгілік деп есептейміз. Рахмет сіздерге. Рахмет. Ал енді бүкіл сізге де рахмет. Қысқарыңызға сөйлеп берген міне маған енді өз сөзімді қысқартуға тура келіп жатыр. Өйткені сіздер де қысқартыңыздар сөзді. Өте міне жақсы сөйледі, сол сияқты сөйлеңіздер бәріңізде. Ал енді өйткені ой бәріміз телегей теңіз ішімізде келіп тұрған нәрсе көп, бірақ дегенмен де уақыт кішкене бізге берген уақыт уже өтіп кетті. Жоқ, 12:30 11:00 бастадық, 1:30 сағат емес. Бір асықпай отырайықшы. Ал енді олай болса, мен мына жерде жаңа бір екі адамды айттыңыз ғой. Әдепхан, Нәбиболла, қайсысына бересіздер енді? Ресейден келген біреуге бер, соның келген. Жоқ, ресейден келген қызға беріңіздерші. Ресейден келген. Сонша жер басып келген. Ресейден келген. Кім? Ресейден келген дейді. Жаңа Насиха Кенжина ма? Осы кісіге берейік онда. Ал келіңіз. Алыстан келген 6 жасар бала келсе ауылдың ақсақалы сәлем береді дейді. Өзіңізді көре алмай, біле алмай отырмыз. Бағанда бері. Иә. Ал енді бәріміз осы кішкене уақытын үнемдейік. Әбетхан мен. Иә. Әбетхан бар иә. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Ресейден келген арнайы қонақ. Қатырақ қол шапқан кімдер? Ресейден келген арнайы қонақ.
Микрофон деген. Кішкентай балаға жақсы қанаттаймыз. О, бол, бол. Кені бұлай жақынырға жақын. Сөйлеміз, осы дұрыс дұрыс. Ал құрметті Зейнолла аға, мен өте қуаныштым осы бүгінгі мероприятие, орысша айтқандай праздник, кешіріңіз, мен өзім Россияда қазағым, Самардан келген, арасында орысша айтып жіберемін, бірақ Қазақстанда тұрамын осында. Зейнолла аға, өте қуаныштымын, мен осы жерге мына Қайрат мырзаның арқасыменен келіп тұрмын. Қатты шақырды мені, танысасыз, көресіз деп, осындай обществоға мен шын айтқандай среди знаменитых үлкен сондай атақты жазушылардан первый мен талай құрылтай конференцияда боламыз ғой. Енді шын айтқанда мен өзімде жаңа-жаңа кітап жазып жүрмін. Уже бүгінге кейін 3 кітап жаздым. Темаларым разный, бірақ жазғанда мен орысша жазамын. Орысша жазам. Бірінші кітабым шыққаны Буйнакская ГЭС, жемчужина Казахстана. Неге Буйнакская бұны жаздым? Сіз естіген боларсыз, Райымбек ауданында, кеген жақта, Жылысай ауылының ар жағында, таудың арасында Китай корпорация, біздің совместно Казахстанская неменен, корпорацияларменен Буйнакская ГЭС салды, Буйнак ГЭС. Сол Буйнак ГЭС-ті біздің тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішевич Назарбаев өзі келіп, қызыл кнопканы басып, светті жақты. Бұл ГЭС деген общей сложности 300 мегаватт дейді, екі турбина, бүкіл южный регионда обеспечивает. Сонда бір күн жүргенде, енді өзіңіз білесіз, естіген боларсыңыз, сайттарда бар, бәрзеде жазды, СМИ-да да жазды. Бұл ГЭС деген, мен ойлаймын, Қазақстанның тарихы тоже. Потому что 25 жыл тұрған ГЭС-ті осы 21 векта Китай корпорациясының арқасыменен жасадық. Соны Нұрсұлтан Әбішевич Назарбаев өте қатты бәрімізді сыйлап, бәрімізге награды беріп, рахметін айтты. Ол қазір ГЭС істеп жатыр. Сонда мен бір туннель астында жүргенде, туннель 11 километр ана таудың арасынан ойып, былай жүреді екен, сонда су 500 метрден су құлайды екен өзі тау жақтан. Сол туннельдің ішінде жүргенде мен бір күн ойладым. Стройка-стройка ғой, енді білесіз ғой. Күнде анау болады, мынау болады деген сияқты халық істеп жатыр, жұмыс жүріп жатыр. Сонда мен ойладым, мына Буйнак ГЭС деген бұндай бірінші проект Қазақстанда, әлгі посвященный дню независимости Қазақстан дейді ғой. Сол ойладым, почему бы мен өзім бұны жазбаймын. Сол книга альбом деп өзім ойымша өзім шығардым. Сонда бәр жерде фотоаппаратпен жүремін. Өзім вообще образованием финансист, бірақ үш высшее образование бар, инженер строительға дейді оқыдым. Амал жоқ, енді стройкада болғасын оқыдым. Китай корпорация деген сонда үлкен көмек жасады, ақшаны да салды. Әйтеуір солардың арқасыменен осы ГЭС салынды. Бұл мен ойлаймын, Қазақстанның тарихы тоже, это история, потому что бұндай күнде болмайды. Ауылдағы Райымбек аудандағы азаматтар, кісілер бәрі өте риза болды, бәрі жұмыс жасады, ақша тапты, жағдайларын жасады, көздері ашылды деген сияқты. Сол жарқырап, қазір сол Буйнакская ГЭС істеп жатыр. Енді мына өзім идеямен, өзім немен, шын айтқанда маған ешкім редакторда болған жоқ, ешкім спонсорда болған жоқ, өзім мына дизайнды подсказывать етіп, енді жігіттер бар ғой жасайтын, соны өзім жина теріп, даже арасында кішкене стихотворение. Сол кітабын сыйлайын деп тұрсың ғой. Иә, соны кішкене стихотворение жазып, қазақша бағына аударып, кішкене өзім жинеттім. И осы кітапты мен сізге бірден өстім. Ал енді сізге көп денсаулық, күш бақыт, бәрі жақсы болсын. Алла тағала тек сізге күш қуат берсін. Ой, рахмет. Ал енді ағамызды биікке жетті деймін. Бүгін міне сыйлықты төкті деймін. Енді осындай ресейліктер аман тұрса, иә, ағамыздың да бір өлеңін сол жақтан аударып бір шығарсын деп тілеймін деп бір бал сұрап қояйын мына жақтан. Ал әлеке, құрметті қанайық, мына зекеңнің маған енді аға болады,
біз өзі жерлеспіз. Мен анауыз Айсан ауданынан 30 жылдай екеміз бірге жақын жүріп жатқан жайымыз бар. Осы кітап жайында мен міне үшінші рет осы ел алдында шығып тұрмын. Бірінші міне бұл кісі мынау Зағиттар қоғамының кезінде заманында Еңбек таңы деген журналында қызмет істеген. Сол заманда бірге жүргенбіз. Гонорарын алып бірге оны шайға жұмсаған жайларымыз болған. Енді менің айтайын дегенім, бірінші осы кітап шыққан кезде алғашқы тұсаукесерін сол Зағиттар қоғамының республикалық кітапханасында ұйымдастырдым. Мен өз басым. Содан енді бұл кітапты тамаша осында жігіттер болды, ағаларымыз болды, әсер алды, жақсы дүние болды. Одан ана жазушылар одағында өтті, онда да сөйледік. Менің мына түйгенім мынау. Тоқыда түйін, бұны бәріміз мына жазушылар одағы болып. Соны кейін ана Тарғатай ауданының әкімшілігі, Шығыс Қазақстанның әкімшілігі, кішкентай мұның тиражын көбейтіп шығару керек. Дұрыс. Өйткені мынау енді Талғат бауырым шығарып берді ғой. Ол бір 200 дана, ол кімге жетеді? Дұрыс. Бұл кітап менің түсінігімде бұл патриоттық тақырыптағы сұранып тұрған кітап еді. Қазір мына ұлдарға, мына армия қатарында жүрген адамдарға бәріне керек. Шынай келгенде біз жас кезімізде өзіміз әгі өзіміздің мынандай екенімізге қарамай алпамыс болғымыз келді ғой. Қобыланды болғымыз келді. Шында жас балалардың бәрі бұл кітапты қызға оқитынына мен сенем. Тілі де тамаша, ақынның прозада қалай жазғанын көрудің өзі бір тамаша дүние. Мен мына Құдай өзі біраз дүние берген, бірақ маған мына зрение бермеген. Мына Зағиттар қоғамында мен 39 жылдай қызмет атқардым. Мәдениет үйінде қызмет істедім. Талай-талай оны кейін мына соңғы кездерде әдеби, мәдени кеш, өнер өрілдері деген кеш ұйымдастырып, соларды ақындарды, мәдениет саласындағы адамдарды шақырып кеш ұйымдастырып жүрмін. Енді осы бір ағамыздың осы кітабын солана 200 емес, құрғанда 2000 әйтпесе 5000 тиражбен шығару жағына аз салысқанымыз жөн болады деп ойлаймын. Дұрыс. Рахмет. Бауыржанның құлағын алып сізге деп қойды. Рахмет, рахмет, Тәлеке. Ал енді мен жалғасымай қойды, Нәрияға жолықтар шығарамыз. Иә. Ал енді бұл кісі енді аудармашы. Иә, аудармашылығы, қаламгерлігі, жан-жақтылығы бұл кісі енді таңтырып бітпейтін үлкен бір әлем. Ал енді кезек өзіңізде. Қатылы қауым бүгін бұл бір жағынан қарап отырсақ, бұл бүгін мынау 21-ші заман, мынау бүкіл адамзаттың рухани азғындау заманында мынандай кешті өтуі сол бүкіл әлемнің ұлы тұлғаларын, қазақтың ұлы тұлғаларын және оның жалғастырушы ұрпақтың жаңағы мәртебесін көтеру болып табылады. Мен зергенді 1981 жылы Мереке Малин, Бейбет Малиннің қайтыс болған кезде жаңағы Олжас Үйменкілетті сол ол жекенде бір сәлем берейш, көрейш деп барған кезде соны басқарып мынау Қамза Дулин дейтін мынау Жолбарыс торында Жиһангер аударған сол кісі басқарып жүр екен. Сол кезден бастап осы Зекеңмен таныстық, сол кісінің бүкіл тойында, туған күнінде кездесіп жүрдік. Мына Зекең мынау Қабанбай романынан келместен бұрын оған поэзияны бастады. Жаңа поэзиясын бәрін айтып кетті, одан бұрын бір шығармасы атамай қалды. Бір қазақ батырлары дейтін бір дастан жазды. Онда сонау заманда қазақ батырларынан келеді де мынау Сидней олимпиадасында жаңағы төрт Бекзат Саттарханов, жаңағы Ермұхан Ибрагимов болады. Сол боксшыларға тіреледі. Ол журналдарда бәрін жазып көрдік. Зекең енді бүкіл қазақтың ақындары, кейбір ұлы ақындары, сосын кейбір ақындар, бұлар біраз жыл поэзия, ең соңында үлкен прозаға келеді. Мінекей Зекеңді бүкіл жаңағы поэзия әлемінде барлық жаңағы үлкен өзінің иемдерін бере білді. Ең әуелі қазақтың қара қыздарына ғашық болып, ең соңында ғаламдық масштабта енді мына қазақтың ақындары тек қана қазақтың қара қызын ішіп келсем, Зекең жұмыр жердің қара қызына ғашықтығын білдірді. Жұмыр жердегі жаңағы махаббатты нетіп, поэзиялық құлашын жаңағы сондай ауқымы өте кең. Енді жаңағы уақыт бәрін мен алмай қояйын. Осы мынау өмірде қиыншылық көрген
өмірдің азап жолдарынан өткен адамдар мына заманда некен саяды, секеңде сол рухани қорлықты да, күнделікті өмірде де қорлықты. Екі сағат толған жоқ, көріп өтті, соған мынау барлығынан мінекей төзіп өтті, мінекей мынау егер алаш ардақтылары кейіне мынау өзі көптеген ұлақтары ұлы отан соғысын қорлық көруінен деп 90-100 жасайды, мінекей зекеңде мінекей кеше 75-ке жігіт болып жетті, сондықтан бұл кісінің енді 80-нен секіріп 90-ға тоқтамай 100-ге жеткенін енді түп айтпай уже кәміл сенуге де болады, соны құдайдың құлағына шалынсын деп зеке қойыңыз. Рахмет, жақсы пікірлеріңізді бәріне естігіміз. Аманғазы, айнан айтып керемет ырзамын, аға бір минут бір айту керек сөз. Қазір бір кісіге сөз берейін, сонан кейін беремін сізге. Қазір енді мынау бір адам осы жерде публицист, этнограф, осы мына үлкен қоғамдық жиындардың барлығында осы жанталасып үлкен қазақ үшін еңбек етіп жүрген Данияр Әлбозин әріптесіміз бар, ағамыз бар. Ал енді осы кісіге кезек берейік. Ал енді осы соғыс бәрекелді, рахмет. Жалпы қазақтың психологиясында алдымен сөйлегенді мәртебе көреді. Менде бұл үш жері керісінше соңынан сөйлегендік жақсы көремін. Соңынан сөйлегеннің бір артықшылығы бар, ол алдыңдағы сөйлеген шешендердің сөзін қайталамай ойыңды қысқа білдіруге мүмкіндік туғызады. Екінші, болды енді менен кейін сөйлемей ақ қойыңдар, айтатын сөз бүгін айтылды, арамызда асығыс отырған адамдар бар деп кейде байлам жасауға, түйін жасауға мүмкіндігі бар. Сол себепті мен соңғы сөзді жақсы көремін. Бүгінгі қасиетті отырысымыз Рамазан айында, ораза айында келіп отырып, мен жаңағы асықпаңыз дегенім, түскі шайға асықпайым, аузым ораза, сағат бүгін 8:36 ауыз ашамды, соңға дейін отырамын десеңіздер, мен қарсы емеспін. Асықпай жайланып отырғаным сол. Қазақта кейін кезде бір жаман әдет болған, пайда болды. Мүмкін заманның ағымының тездеуіне байланысты шығар. Бір жерге жиналсақ, осы кетіп қалған асығамыз. Апыл ғұпыл тез без. Неге асығамыз? Өмір бір ақ рет беріледі. Зекен күнде 75-ке келмейді. Күнде Қабанбай, Қарагерей Қабанбай сияқты романның тұсауы бұдан кейін кесілер ма, кесілмей ма, құдай білсін. Сол үшін бір мынау сөз ұғатын, сөздің қадірін білетін адамдардың арасында мен шешіле сөйлегім келеді. Сол үшін асықпай тыңдаңыздар. Сонда да ықшам айтуға тырысам. Бірінші, бүгінгі кеш деп жатырмыз ғой, кеш емес, түс болған жоқ, түс жаңа болып жатыр. Бүгінгі игі шара, тұсаукесер. Бұл жерде асығыстық болады деп ойлаймын. Егер мен романым әлі қолыма тимесе, Жұлдыз журналынан біраз бас жағын ғана оқысам, мен роман туралы бәлем деп айтуға қақым жоқ. Қайрат бауырым, Болатқа апарып беріпсің роман, маған да берсең, бүгін біраз мен пікір айтатын едім енді. Асығыс жоқ оған. Жалпы бүгінгі жиналған адамдардың құзырына кірмейді романға баға беру. Романды кәсіби сыншылар береді бағасын. Әсіресе ана Құрманғалиева, Әмина дейтін керемет сыншы бар. Өзі этнографияны, тарихты, сөзді, сөйлемді осы бақай шағына дейін білетін сыншы деп есептеймін. Ондай сыншылар әрине көп. Менің айтайын дегенім Зекен жөнінде. Бір асығыс пікір айтылып қалды. Зекен кедей екен, машинасы жоқ екен деген әңгіме, жүрегіме тық дейді. Байлық банкіде емес. Байлық мына екі қалтамызда, мына алақанымызда. Миллионды банкіге салып қойып, аузын қу шөппен сүртіп жүргендер бар. Зекен қашан көрсең қалтасында будақ-будақ ақша. Қолына ақша тисе болды, жүрші ресторанға барайық дейді. Міне көз отыр, сыртынан айтсам, өтірік мақтағандай боламын. Мен айтамын, Зеке кішкене үнемдесеңізші. Ертеңде күн бар ғой. Ресторанды не қыламыз, одан да арзанырақ жерден барып, шай іше қояды деп айтып жүремін деп.
Міне, Зекеңнен бай адам жоқ. Зекеңнің машинасы жоқ болса, достарының машинасы бар. Зекең кез келген жерде. Ішпайт дейді, ішпайт қажақ қой. Е, олай ішпайт. Зекеңнен бай адам жоқ дедік қой. Дұрыс, дұрыс. Сыртында машина жоқ дедік. Зекең машинасы жоқ дедік. Біздің азат қозғалысының қайраткері. Бәрекелді. Мен үшін залға кіріп келген кезде іші қараңғы. Сонда мен бұл кісіні таныдым, мына кісіні екеуін. Мен енді фамилияларын елін бәрін білмеймін ғой. А бетіне қарап еді. Дұрыс, дұрыс. Мен аяқтайын қа, соның көйін. Сен аяқтасы жоқ. Сөйле ғой. Бұл рас мен айтқаным. Себебі мен мұнда кіре берісті, мұна жерге машиналар үйіліп тұрады. Бүгін мен қобалжыдым. Бұл жоқ. Адам жоқ болмай ма деп. Бір уақытта қарасам, мына жерде бір қыз тұр. Сұрадым. Жоқ, Зейнола. Мен ендеше Зейнола Самашев деп қалдым. Осындай жағдай. Жарайды. Зекеңнің бағасын білуіміз керек алдымен. Біз Зекеңнің бағасын білсек, Роман осы Зекеңе арналып пішілген тон сияқты болып көрінеді. Неге десеңіз, жазушының жан байлығы, сөз байлығы, рухани байлығы, батырлығы, кеңдігі, қазақта бір керемет сөз бар, мығымдығы деген. Мығымдық деген тек қазақ қана тән қасиет сияқты болып көрінеді маған. Осының бәрі Зекеңде бар. Алла нәсіп етсе, Роман қолымызға тиер, оқырмыз. Шамамыз қал қадерімізше баспасөзде бағасын берерміз. Әзір менің ана жерлесім Роман деген, мына би Роман деген, сол үшін Роман мықты екен деп айтып әрине ерте. Зекеңнің бағасын білсек, Зекеңе сенсек, Роман жаман болуға тиіс емес. Қабдеш Жұмаділ, керемет Дарабоз екі томдық романнан кейін Қабанбайды қайталап жарыққа шығару деген үлкен ерлік. Әрқашан ер болыңыз. Міне, төраға болып төрде отырған Бауыржанының, Аманғазының сіздің керемет бағаңызды берді. Әсіресе Аманғазының сөзі 100 фильмді аударды деді. Енді өзіңіз 100-ге жетіңіз. Алла тағала берсе, жас берсе, одан ары қарай жасай беріңіз. Сіз бай адамсыз, сіз бақытты адамсыз. Сіз іздеушілеріңіз көп болса да, көп болмаса да, аз болса да мәз жігіттер екен, соны білдік. Рахмет. Ой, рахмет, өкілдер үлесін әлінде. Сіздерге рахмет айтып отырып. Сыған қызына деген жоқ жүрегі осы бауыршын айтты ғойды, оқып жүрді біле, соны оқып біле. Сонымен кешімізді жауып, бірімізге біріміз амандық саулық деп жүрегі. Сыған қызы, балаш баят сен тегі, ертең ақын Алматыдан кетеді менің тартқан гитарымның сазына, біраз ғана билеп берсем жетеді. Биле-биле жүрегіме жыр жағып, қара көзім күміс айға нұрланып, қызған сөмір берген бағын өз алсын. Кім болмаса ләззатын ұрлайын. Жанарымда жасырынған жас қалсын, махаббаттың балмаған ашпашын, онсыз дақын қағып беріп кетеді. Қалтадағы сыршет ақшасын, сүйген қыздың бұрымына гүлеріп, енді ойнамас көкіректен күйеліп, сабыр жоқ сұлу сарын тыңдадым, көк таулардың көкірегіне сүйеніп. Енді толқыз жоқ, толқын ғана шулайды, асау жүрек сезім кебет жумайды, құралайдай хаса сұлу туғанмен. Мен секілді ғашық ақын тумайды, енді толқыз жоқ,
толқын ғана шулайды. Билесіған ұмытайық барлығын, көкірекке жара салған жарымын, сенің азда қайыршылық туған, мен аздаған махаббатқа жарлымын. Билесіған ұмытайық барлығын. Рахмет сіздерге. Міне, мұра тізімнің бәрін сөз бердім. Әнеді жазылмай, жазылып, сөз бермей қалып деген адам жоқ. Менде жазылғаның бәрі сөйледі. Рахмет сіздерге. Кешіңіз кешке болсын. Со кітап бермейсіз деп сөйле, қаламай, айта алмай қаламыз. А сен отырсаң, астарда тұрайық. Ал. Ал, сөйлесе, қайықта қалай. Ой, мен фотограф. Талап қазақ әдебиетін көрсетіп жүресіз, керек. Көп суретшілер өзі тыңдайды. Таңдап алам. Бірағанда бір сүргілеп сесек құрылайды. Бәр жиналдыңыздар ма? Бір, екі. Тағы да. Үшінші рез. Рахмет.